Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі 10-шы сабақтың тақырыбы дауысты және дауыссыз и әріптерінің жазылуы. Сабақтың мақсаты дауысты және дауыссыз и әріптері бар сөздерді сауатты жазуға үйренемін. 38-ші жаттығуға назар аударыңыздар. Өлеңдегі көп нүктенің орнына тиісті әріпті қойып оқы. Сол әріптің неліктен қойғаныңды дәлелде. Кім дейміз? Сыйлап үлкен ағаны, сәлем берген баланы кім дейміз? Әдепті екен бұл дейміз. Таудай биік талабы, жақсы оқитын баланы кім дейміз? Үлгілі екен бұл дейміз. Енді неліктен біз дауысты және дауыссыз әріптерді қойдық? Бірінші сөз сыйлап деген сөзде біз дауыссыз и әріпін қойған болатынбыз. Себебі и дыбысының алдында келіп тұрған бұл дауысты дыбыс. Келесі сөз биік деген сөзде біз дауысты иді қойдық, себебі и дыбысының алдында дауыссыз б дыбысы келіп тұр. Оқитын деген сөзде біз дауысты и дыбысын қойдық, себебі и дыбысының алдында келіп тұрған дауыссыз қ дыбысы. Келесі 39-шы жаттығу. Аидаға әкесі планшет сыйлады. Планшеттен кейбір сөздердің жазылуын тексерді. Сол сөздерді көшіріп жаз және олардың жазылуын есіңе сақта. Сый, ты және бұлардан тараған сөздерде ый жазылады. Мысалы, сый, сыйлық, ты, тыйым. 40-шы жаттығу. Өлеңдегі көп нүктенің орнына тиісті әріпті қойып көшіріп жаз. Апам қонақ шақырып, достарымды жинады. Менің туған күніме көкем көйлек сыйлады. Дауысты и және дауыссыз и әріптері бар сөздердің астын сызып, бір-бірімен салыстыр дейді. Бірінші бізде жинады. Біз бұл жерде дауысты и әріпін қойдық. Себебі и дыбысының алдында бізде дауысты ж дыбысы келіп тұр. Көйлек. Көйлек деген кезде біз идің алдына дауыссыз иді қойдық. Себебі идің алдында келіп тұрған бұл дауысты ө әріпі. Үшінші сөз сыйлады деген сөзде біз и дыбысының алдына дауыссыз и дыбысын қойдық. Себебі и дыбысының алдында дауысты а дыбысы келіп тұр. Келесі 41-ші жаттығу. Сызба арқылы дауысты және дауыссыз и дыбыстары туралы білетініңді өз сөзіңмен айт, ереже құрастыр. И дауысты дыбыс. Және де дауысты и дыбысы сөз басында және дауыссыздан кейін жазылады. Дауыссыз и дыбысы бұл, е? Дауысты и дыбысы дауыстыдан кейін жазылады. Келесі 42-ші жаттығу. Жағдаяттан шығып көр. Бүгін Дидардың әкесінің туған күні. Сабақтан соң ол дүкенге келді. Сыйлық таңдауға біраз қиналды. Сен Дидардың орнында болсаң, әкеңе не сыйлар едің? Мен егер де Дидардың орнында болсам, әкеме кітап сыйлаған болар едім. Болмаса, қол сағат сыйлауға болады. Және де өзіңізге ұнаған сыйлықтарды әрине сыйласаңыз болады. Негізінен қолдан жасап сыйлықтар сыйлау ол өте ерекше сыйлық болып табылады. Осымен біздің 10-шы сабағымыз аяқталды. Егер сабақ пайдалы болған болса, лайк басып, төменге пікірлеріңізді білдіріп, арнаға жазыла кетуді ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар, келесі сабаққа дейін.